бесінші маусымға белгіленген республикалық референдум украинада өтпейді бұл туралы қазақстанның украинадағы елшісі мәлімдеді қазір украинада тыныш емес оның үстіне әр өңірде жүрген қазақстан азаматтарын киевке шақыру қиын әрі қауіпті сондықтан республикалық референдум киевте ұйымдастырылмайды елшіліктің оңқа жоқ қызметкері варшавадағы қазақстанның дипломатиялық корпусында дауыс береді деп мәлімдеді телефон арқылы елшілік қызметкері арна тілшісіне